қазақстан мен өзбекстан арасындағы жолаушылар ағымы және жүк көліктер қозғалысы үшін жібек жолы бекеті тәулік бойы жұмыс істейді облыс әкімі шекарадағы тауар айналымын заң жүзінде реттеу жұмысты жүйелеу жөнде ұсыныс пікірлерін айтты кеден бекет арқылы күнделікті мыңға жоқ жеңіл автокөлік және елу шақты жолаушылар автобус өтеді жаяу жүргіншілер де көп кездесуде облыс әкімі екі тараптын өткізу пунктінде азаматтарға қолайлы жағдай жасау екелдің арасында туризмді дамытуға мүмкіндік жасау кеден бекетінің инфрақұрылымын модернизациялау және күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізу валюта айырбастау пункттерінің жұмысын реттеу кеден бекетіне кіреберіс жолда тазалық сақтау шекаралық бақылаудан өтетін азаматтарға құжаттық бақылауды автоматтандыру жөнінде тапсырмалар мен ұсыныс айтты